Қостанай облысында 32 мың гектар алқаптың астығы қарасында қалды. Ауа райының қолайсыздығынан биыл жиын терін науқаны үлкен қиындықпен жүргізілгені мәлім. Толассыз жауған жаңбыр мен мезгілсіз түскен қар ақыры өнімді толық жинауға мүмкіндік бермеді. Ұзынкөл ауданында 29 мың гектар, Меңдіқара ауданында 3 мың гектар алқаптың астығы орылмай қалды. Облыс бойынша 4 миллион 100 гектар жерге дән сіңірілген болса, осы уақытқа дейін соның 4 миллион 68 мың гектары жиналып, қамбаға 4,5 миллион тоннадан астам астық құйылды. Майлы дақылдарды жинау жұмысы әлі жалғасуда. Оның да 30% әлі ашық аспан астында жатыр. Ал биыл орылмай қалған бидайды келер көктемде жиып алуға болады, дейді мамандар. Оны жинап қана қоймай, кәдеге жаратуға да болады. Басым бөлігі мал азығына пайдаланылса, сапасына қарай 20-25% наубайханаларға жіберуге де жарауы тиіс. Онда диқандар да көп шығынға бата қоймайды.